Қарқаралы ұлттық паркінде бизон төлдеді. Алып денелі жануар осымен екінші мәрте төл ерткен. 30 жыл бұрын Ресейден әкелген бизон мамандардың айтуынша, жерсінгендіктен төлдемей қойған. Былтыр бизон бірінші рет төлдепті. Қарқаралыдағы табиғи қорықта кішкентай бизон туды. Қазір бұл жануар аяғын енденді басып жүр. Дегенмен сүтті толығымен ішеді. Алдағы жайда көбейіп кететін болса, біз басқа ұлттық табиғат парктермен, или зоопарктермен келісіп, олармен басқа аңдарға айбастайтын ойда бар, сондай мақсат бар. Бұл америкалық бизон. Ол араға көп жылдар салып төлдей бастаған. Қазір бұл оның екінші төлі. Біріншісі былтырғы жылы туған болатын. Ұлттық паркке үш бизонды 30 жыл бұрын Ресейден әкеліпті. 80 гектарды құрайтын аумағы бар орында 5 бизон тіршілік етеді. Басқа кезде әкеген кезде бұлар стресс жағдайда, енді бұл жерге үйрене алмай табиғатқа, сол кезде көбеймей біртін-біртін одан кейін қазір үйреніп жақсы. Қазіргі жағдайда жақсы, жылда-жылға бұзаулап көбейіп келеді. Арайлым Сатыбалдықызы, Николай Шевелев, 5-ші арна.